Алматы әкімдігі қалада жыл басынан бері 377 тексеру өткізіп, 211 заң бұзушылық анықтады. 36 нысан бойынша сот шешімдері шықты. Өтпелі жолда адам өлмейінше шара қолданбайды. Енді мына кезде сквозной жол ашылса, онда мына кезде вообще біз жүре алмаймыз. Өңдеу өнеркәсібіндегі импорттың үлесі 50%-дан азаймай тұр. Бұл біздің өңдеу өнеркәсібімізді жойып, онсыз да қиын жағдайды одан сайын ушықтырады. Бірінші шілдеде дәрі бағасы қымбаттайды. Себебі дәрі дәрмек пен аяқ киімді таңбалау міндеттелмек. Демек, бұл құн кәсіпкерлер үшін қосымша шығын, халық үшін салық. Осын бәрін елейтін бізде мемлекеттің органдары жоқ. Не денсаулық сақтау министрлігі, не антикор, не антимонопольный ешкім қорғамайды.